Егер мен кредит алғым келе қалса, қайсы кредитті алмаға болайықпын? Сөйле қарияңыз, қайды кредитлер, еді займлер болады екендер? Дек тура түсінмей керек. Кредит болсын, еді басқа займ болсын, сіз сол ақшады борышқа қаласыз. А борышты кеш болсын, ерте болсын, артына қайтармаға керек ақында бір тақиқаға да мұтпаға ярамайды. Қайды кредит, еді займ алияңыз, әлбетте ол алаяқ ақшаңыздың санымен, шықтажыларымен байланысылы. Не шақлы заманның бойында сіз борышты артына қайтарияңызды білмей керексіңіз. Сайлаймыз, кредит пе, еді займ ме? Кредиттің принциплері ол төлеу, қайтару, тезлік. Займмен, еді кредитпен қолдануда сіз ақшаңызды процентлермен артына қайтарыңызды еске салмаға ярайды. Қарияңыз, кредит пен займның түрленістерін. Банктен кредит алмаға болады. Микрофинанс организациясы, кредит потребитель кооперативі ломбардларда сіз займ алмаға боласыз. Кредитке керек мағлұматларды біраз кеш етілінеді, а займға болса бек шалт етілінеді. Кредит алар үшін банкке өзің келгенің керек, а займға болса келмеске де болады. Те болады онлайн займлер. Займға көре кредит алуға қарасы бек күшлі. Сізге ақша алуда банктен бек оңайлы еңіл болған сайын, төлеулердің саны да әлбетте мұнда бек үкен бола береділер. Әше қайде кредит алмаға үлгіреміз? Тоспарлы ма, еді тоспар болмаған кредитпен. Ұзақ болжалы кредит төленеді 5 елдің бойында. Кредит алуында белгір затқа, айтпаға ер үшін, автоколік үшін, тұрақ үшін кәретіп түзілген кредитлер де бар. Айтпаға ипотечный автокредит. Сол кредитлердің өзінің түрлі страховкалары, залоқлары бар. Сонадан себеп, мұнадай кредит, тоспарлы кредит заемщике финанс яғынан қолайлы деп белгілі. Тоспар болмаған кредит, нецелевой кредит, әрбір затқа да бермеге болады. Банктың құлықшыларына ақшады не затқа шықта жетілеге ақында айтпасқа да болады. Сонадан себеп процент ставкасы оның тоспарлы кредитке көре икон болмаға ярайды. Үйкон шықтажылар етуге, айтпаға, үйгі ремонт етуге, емлеуге, тойдан соң қыдыру амаламасына, сондай басқа затлар үшін потребитель кредиті келісі де белгіленген. Үйкон шықтажылығы ек амаламаларға келісілі ол кредит картасы, егер сіз оны күні бүрін әзірлеген болсаңыз. Те бар экспресс кредитлер, оны сізге айтпаға көрсетпе болы ақылар түкөнде, сөз үшін кір юар машина үшін, сондай басқа бытовой алатлар үшін. Қайды кредит алмаға керек? Гарантиясы болған ма, яде гарантиясы болмаған кредитлер ме? Егер кредиторды сіздің ақыңызда игі білдірулер бар болса, айтпаға бек сенімлі адем, төлеуге мінсіз әру кредит тарихы бар, сондай басқа игі көрінісілері болса, кредитор клиентіне ақшады борышқаға бермеге де болады. Залог деген ол сіздің айтпаға тұрақ еріңіздің, бәлі мүлкіңіздің, егінге яраулы еріңіздің, сол бәрі байлыңызды сіз банкке қайтармаға разысыңыз, егер сіз алған ақшаңыздың артына қайтар алмасаңыз. Поручительство деген ол финанс яқтан яваплықты сізмен бірге сіздің юқ адеміңіз, жолдасыңыз алады. Соз айомшик деген ол кредитті сізмен бірге алатаған инсан. Енді де бар, деп айтқанда, необеспеченный кредит. Сонады кредитті залогсыз поручительствесіз беріледі. Кредиторға ол бек тәуекелі. Сонадан себеп, оның процент ставкасы бек үкен. Банк өзінің пенсионер клиентлеріне льготасы болған кредитлерді де бермеге амалы бар.
Қайтып кредитлеріңізді сіз явияқсыңыз. Кредитті яды займды түрлі йосықлар ма яппаға амал бар. Бірінші вариант – ол бір йосықтан ябу. Екінші варианты – ол заман-заманыман ябу болады. Сол екінші йосығында да өзінің түрленіслері бар. Қарияңыз, бірінші түрленіс – дифференцированный төлеу. Оның мәнесі борыштың саны бірдей кесектілерге бөлінеділер. Процент ставкасы бірінші айларда көлем болады, а соң айларда барған сайын процент ставкасы аз бола береді. Екінші йосық ол аннуитет. Оның мәнесі саулай төлеу болжалы бойынша ақшаңыздың саны түрленмей барады. Аннуитет төлеуінде сіз өз финансияңызды балауламаға еңіл болады. Кредитті яппаға болады бір йорыққа, саулай борышты ябуыман. Сонады әлде ай сайын берлеттіған ставкасы тоқтарылады. Сонады ябуыдың етіспеулігі ол айтылған заманға көре алған ақшаңызды қолыңызда болмаға ярайды. Ашы қайды кредит алмаға керек болады. Әлбетте бары затты сіз өзіңіз тешкерілі ой тоқтас алмаға керексіңіз. Балауламаға керек өзіңіздің амалыңызды, қиын ағыңызды, айелде құлыңызда болаяқ әлілерді есетпе керек. Ем ақша алаяқ банктың лицензиясы, яде басқа кереклі мағлұматылары тешкерілі оқып шықсаңыз, ол да пайда болар деп білеміз. Банктен ақша алаяқ уақытта есіңізге салыңыз. Ай сайын банкке төлеу ақшаңыздың саны 30%-тен көлем болмаға керек дұл. Тапқан қиын ақыңызға көре. Тамалай келіп айтпаға болады. Сол бәрі кеңесілерді сіз толық кепте бітірсеңіз, банк пен сіздің араңызда мәселелер тумас деп білеміз.